Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан университетінің ректоры 28,5 миллион теңге көлемінде парамен ұсталды. Бұл ақпарат бұған дейін әлеуметтік желілерде тараған болатын. Сондай-ақ ондағы мәліметте оқу ордасының тағы екі лауазым иесі мен екі компания басшылары қамауға алынған айтылған. Шымкент қаласы бойынша экономикалық тергеп-тексеру департаментіндегілер ректордың ұсталғаны туралы ақпаратты растады. Қазір тергеу жүріп жатыр. Тергеу құпиялығына байланысты өзге ақпаратты айта алмаймыз, дейді департамент басшысының орынбасары. Белгілісі, күдіктілер мемлекеттік сатып алуға қатысты қылмыстық іс бойынша тергеліп жатыр. Ақпарат беріліп жатыр біздің агенттікпен. Соған оқып көре берсеңіздер болады. Астанда тергеу амалдары жүріп жатыр. Біз ашылып ештеңке айта алмаймыз. Тек қана сіздер емес, бұл жерде басқа да мекемелерден бізден сұрап жатыр.